Алматы қаласындағы Алматы Тауэр сауда кешенінде каллиграф Асылбек Орынбасаровтың каллиграфия кескінді поэзия атты көрмесі ашылды. Көрмеде Құранның сүрелері мен аяттары әртүрлі кескінде бейнеленіп жазылған. Ашылу салтанатында автор олардың сырын түсіндіріп, көпшілікке каллиграфия өнері туралы айтып берді. В свое время говорил, каллиграфия потайна, аль-хат махфи, то есть это тайное искусство, которое передается через устаза к устазу. Бұл көрме садақа, береке, ясин қорларының қолдауымен жасалған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл кескінді өнер туындыларын көпшілікке танытудың маңызы зор. Біз сондай көрмені үшінші рет өткізіп атырмыз. Бірінші рет қазақ автормен бірге. Бірінші рет біз 8 жыл бұрын Астанада сондай көрмені бастадық. Малайзиядан ерекше сондай қоры бар. Олар дизайн және мұсылмандық каллиграфияны өткізген сондай қоры бар. Біз оны Астанада өткіздік, одан кейін 6 жыл бұрын Алматыда өткіздік. Енді қазір осы көрме 2 апта болады. Қызық болса, әлбетте келіңіздер. Он владеет этим искусством в совершенстве. Ол осы өнерді толықтай меңгерген. Бұл көрме адамдарға ерекше көңіл күй сыйлайды. Біз осыны халықтың білуі тиіс деп шештік. Алдағы бір ай бойы біздің Алматы қаласының тұрғындары келіп тамашалауға болады. Асылбек Орынбасаров біріншіден керемет суретші, және бұл еліміздегі тұңғыш жеке көрме. Сондықтан біз осы көрмені өткізуге атсалысып жатырмыз. Елімізде осындай өнер түрі бар екенін, және бұл қолөнермен айналысатын маман бар екенін халыққа жеткізе отырып, қолдау көрсету керек деп ойлаймыз. Мұндай араб әріптерін нақышты жазу хусниқат деп те аталады. Жалпы ислам әлеміндегі хусниқат өнері арабтар мен парсыларда жақсы дамыған. Біз каллиграфия туындыларын мешіт қабырғаларынан көп кездестіреміз. Қарапайым араб әріптерін көркемдеу сұлулықпен қатар ерекше әсерге бөлейді. Бұл өнермен мен Нұр Мүбарак университетінде оқығанда таныстым. Ең әуелде өзімнің Мысыр елінен арнайы шақыртылған ұстаздарымнан. Кейін 4 жыл осы өнерге қалай да қол жеткізсем екен деген арманмен өте шықты. Шыны керек 4 жыл. Кейін Алланың қалауымен Мысыр еліне жол тартып, осы ТМД елдерінде алғашқы сол жерге абитуриент студент болып түстім. Ол жерде көбінесе жергілікті азаматтар оқитын каллиграфияны, мысырлықтар. Я болмаса Индонезия, Малайзия елдерінен. Кейін оны оқып бітіргеннен кейін мен еліме оралдым. Еліме оралғаннан кейін бұл енді кемелдікте шек жоқ дейді ғой. Жалпы ілім алуда не жоқ қой шекара. Сондықтан да өз неме қанағаттанбай, мен тағы да ілім жолында ізденіп Түркияға шықтым. Стамбул қаласын, өйткені Стамбул ежелден белгілі каллиграфияның орталығы. Каллиграфия көрмесі қаңтар айының 28-нен ақпанның 28-і аралығына дейін жалғасады. Келіп көремін деушілерге есік ашық. Таңсық өнердің сыры мен сипатына үңіліп көремін деген жан Алматы Тауэр сауда кешеніне барып, айтулы көрмені тамашалауына болады. Арман Серек, Тархан Келбетов, Асыл Арна.